21-ші ғасырда жаңашылдыққа ұмтылсаң ғана алда боласың. Жаһандану дәуіріне ескі көзқарастар көлеңкесі жат. Барлық адамдарда бастапқыда бірдей мүмкіндіктер болады. Барлығымыз бірдейміз, иә? Бірақ өзің қалай ол мүмкіндіктермен қолданасың? Ол өзіңе байланысты болады. Мақсаттарыңа қалай жетесің? Закария Раппек, 21 жаста, Швейцариядағы Америкалық жоғары бизнес мектебінің студенті, ерлер киімін шығаратын цехтің басшысы. Алматы қаласының тумасы Закария Раппек жаста болса бизнестің пұшпағының бірі бұрышын илеп жүрген, болашағынан көп үміт күттіретін азамат. Кішкентай кезімнен өзімді жалпы айтқанда отбасымның тірегі деп көретін, маған әрдайым кітаптар алып келетін жаңа. Атаммен біз тарих бойынша көп талқылайтынбыз. Энциклопедияларды алып келіп екеуміз ақтарып, тарихи маңызы бар оқиғаларды бірге талқылап, оның қалай туындағанын, қалай шешілгенін бәрін бірге зерттеп отырып әңгімелесетінбіз. Сол кішкентай кезімнен атаммен және де үлкен жастағы кісілермен әңгімелесіп, оқуға, білімге құштар болдым. Оқуға, жұмыс істеуге бейім болғандықтан мен 10-11 сыныпты ерте бітіріп, 16 жасымда американдық бизнес университетке Швейцарияда түскенмін. Бизнес администрейшн мамандығын бакалавриатында оқығанмын. Болар бала 15-інде баспындар деген осы болар. Өзіне артылған сенімге селкеу түсірмес үшін барын салады. Швейцарияның дүниетанымын жатырқамауға тырысады. Алғашқы семестр кейін туып деп ойлаймын өзіме. Кейін пәндерді таңдап алдым өзім. Тұрмыс тіршілікте ол жер біз француз тілінде сөйлейтін жақта тұрғанбыз. Сондықтан кішкене қиын туды. Көп адамдар ағылшын тілінде сөйлей бермейді, немесе ағылшын тілін менсінбейді. Сондықтан супермаркетке барған кезде адамдармен кішкене сөйлесіп, ол жерде шошқа етін жемейміз ғой. Оны жамбон дейді. Сол қайсысын бәріне оқып жамбон жоқ жерін соны таңдап алып жейтініміз. Сол бейімделіп, ортада жүріп бейімделіп үйренгенбіз. Айтпақшы Закария онда аттанарда ағылшын тілін жетік білмегенін айтады. Қазақ баласының бойындағы намыс пен талпыныс бұны кедергі көрмеген сыңайлы. Оқуда озат белсенді студенттер сапынан табылыпты. Сол 2 жыл американдық бизнес университетте оқығаннан кейін отбасылық себептермен мен академдік отпуск алуға тура келді. Сол Қазақстанға оралып, мына жерде жұмыс бастағанмын. Закарияның жасы бұл кезде 18-де еді. Бозбала неге әлі келетінін жақсы білсе керек. Еңбек жолының алғашқы сатысын Астана қаласының әкімдігінде машықкер ретінде бастайды. Астана қаласы әкімдігінің аппаратында халықаралық ынтымақтастық бөлімінде тәжірибе жинаған. Ол жерде 2 жыл бойы жұмыс істегенмін. Өте қызықты оқиғалар көп болды. Шынымен өмірімдегі басты тәжірибені сол жерде жинағаныма өте ризамын. Себебі тілді ұмытпайсың ол жерде. Шет мемлекеттерден бізге хат келетін, соны аударып, сол кісілермен жұмыс істейтін біз. Астанаға шет мемлекеттен делегациялар келген кезде соларды күтіп алып, қарсы алып, және де солармен кездесу өткізетін біз. Жалпы айтқанда, сол әкімдік аппараты маған зор мектеп болды деп есептеймін. Бұдан кейін жігіттің қабілетін сынап көрер келесі белес Қазақстан 2050 жалпыұлттық қозғалысы болды. Қозғалыстың негізін біздің елбасымыз қалаған. Қазақстан 2050 жалпыұлттық қозғалысы ол әлеуметтік, қоғамдық және де қайырымдылық жобаларды іске асыратын. Сол жобалардың біреуін мен іске асыратынмын. Алдыңғы жылы өткен бір жобам жаңғыру корпоративті оқыту болған. Ол жоба біздің азаматтарға арналған болатын. Біз Женева бизнес университетімен бірге сол жобаны атқарғанбыз және де жаңғыру корпоративті оқыту жобасын біз іске асырған кезде негізгі мақсатымыз азаматтардың тұлға ретінде дамуы болатын. Закария 6 айға созылған жоба шеңберінде Қазақстанның түкпір-түкпірінен 200-ге жуық үміткерді іріктеп, жеңімпазға сыйақы тағайындауға дейінгі бүкіл жұмыстың сәтті өтуіне жауапты болады. Әрі жобаны абыроймен алып жүргендердің қатарынан еді. Бірнеше жыл ішінде білікті маманға айналып үлгерген Закария енді өзін басқа бір салада сынап көрмекке бекінеді. Қазақстан 2050 жалпыұлттық қозғалысында тәжірибе жинап, өзім ары қарай даму керек деп есептедім. Сондықтан өз кәсібімді аштым. Бизнесті қалар алдым, мен ол кәсіпті зерттегенмін және де ақыл сұрап іздеп жүргенмін ол жайлы. Сол кәсіпті әбден зерттеп болған соң, отбасыммен біраз ақылдасқан соң, бірталай шараларға да қатысқанмын сол бағытта. Және де алғашқы ойларым ол сол бизнес план жазу деп есептеген. Соны жазып, өзім үшін жақсылап түсініп алу үшін. Соны өзіме жеткен соң алғашқы қадамдарын бастаған.
ал оның дәл осы кәсіпті ашуына бала күннен бері анасының өзіне костюм тіктіріп беруі себеп болған екен. Бірде өлшемін таппай, бірде өзіне ұнайтын үлгіні байқай алмай, соңында тігін шеберханаларының қызметіне жүгініп жүріпті. Сол кәсіпті зерттеген соң маған идея келді. Біраз адамдар бар шығар деп өздеріне лайықтап костюм тіккізеді деп. Сондықтан осы бүткіл кәсіпті зерттеп, мамандарды тауып, арнайы орынды тауып, бүткіл қажет нәрселерді іздестіріп тапқан соң бір жинап, өзім ойға салып, осы істі бастайын деп бел бүгін. Елімізде ерлер киімін өндіретін кәсіпорындар кемдеген. Сондықтан бұл нарықтың қатысушыларына халықтың бірден сенім білдіре кетуі де оңай емес. Ол үшін кәсіпкерлер сынақтың бірнешеуін артқа тастауы тиіс. Бастапқыда бір қате кеткен болатын, ол тұтынушылардың сұранысын есептемей маталарды алған болатынбыз. Сол бізге біраз шығын келтірген болатын. Уақыт өте келе біз оның бәрін сатып бітіргенбіз әрине. Және сол бізге соңында тәжірибе болып келді. Ол біріншіден тұтынушылардың сұранысын есептеу. Бастапқыда мемлекеттік бағдармаларды зерттеген болатынмын. Ол даму қорының жобалары. Бірақ осы кәсіпті өзім бастайын деп шешкенмін. Мемлекет тарапынан кәсіпкерлерге деген көмегі бар екенін көзім жетті. Сондықтан келешекте кәсіпті арғалай дамытқан кезде сол көмекке жүгінем деп ойлаймын. Фэшн-бизнестің бірнеше құпияларымен бөлісейік. Клиенттер киімнің этикеткасындағы ақпаратқа сеніп, оны сатып ала салады деп ойлау қате. Сапасын көзбен көріп, қолмен ұстау үшін ең үздік киім үлгілерінен топтама әзірлеп қойғаныңыз дұрыс. Сіздің әлем таныған атауы брендке айналған компаниялардан артықшылығыңыз жергілікті нарықты тез әрі оңай зерттей аласыз. Себебі сіз сол ішкі нарықтың бір бөлігісіз, яғни кімге не керек екенін жақсы білесіз. Жаңа тренд енгізуіңіз бек мүмкін. Дегенмен алпауыт компаниялардың тәжірибесін өз пайдаңызға жарата білгеніңіз жөн. Тәжірибелі кәсіпкерлердің кеңесіне сүйенсек, онлайн саудада табысқа жетпенше, шоурум ашуға сұғудың қажеті жоқ. Арзан маталардан киім тігіп пайдаға кенелуді көздемеңіз. Тұтынушының көңілінен шығатын киім тігу үшін Закария Мырза маталарды Италиядан алдырады екен. Есесіне киімнің сапасына тағар мін жоқ. Маталарды біз Италиядан тапсырыс беріп аламыз. Кем дегенде бір жарым айда біздің маталар келеді. Және ол маталардың барлық тасымалдау құнын, және өзінің құнын есептеген кезде, шеберлердің жұмысын есептеген кезде, әрбір костюмнің бағасы 75 мың теңге болып келеді. Әзірге бағаның базардағы тауарлардан қымбаттығын сынға алатындар бар. Не дегенмен сапалы отандық өнімді тұтынудың жөні бір басқа. Ал цех тұрақты клиенттен жұрдай емес. Я являюсь клиентом. Мен осы компанияның тұрақты клиентімін. Маған олардың тұтынушы талғамын бірден түсіне қоятындары ұнайды. Мен өзім италиялық үлгідегі тігілген киімдерді ұнатамын. Түсі де, тігісі де мінсіз. Тіпті сол елдің брендтерінен еш айырмашылығы жоқ дер едім. Итальянский бренд. Закария Қазақстан нарығы бизнес бастауға ең қолайлы орта деп есептейді. Онысы рас. 20 жасында бизнес бастауға қауқары жеткен жігітке берілген мүмкіндік барлығына бірдей. Қазіргі жоспарлардың бірі ол компанияның маркетингін қолға алу және сапасын жаңа деңгейге көтеру болып есептеймін. Себебі қазақстандық жеңіл өнеркәсіптің деңгейін көтеру керек деп есептеймін. Қазақстанда біраз бақылай отырып, жеңіл өнеркәсіптің дамуын да байқауға болады. Себебі осы салада бәсекеге қабілетті кәсіпкерлер пайда болды. Соның арқасында сапа нығаюды, және де тұтынушылардың талғамы жоғарылай бастады. Білекке емес білімге сенетін заманда ерекше қажыр қайрат керек. Тек оны ақыл ой мен кертартпа мінездің тартысында қолданғаныңыз абзал. Парасатыңыз жеңсе, бәсекеге де қабілетті боласыз. Негізі өзіңізге жұмыс істегеннен ештеңе жетпейді ғой. Біреуге күніңіз қарамай, өзіңізге байланысты болады барлық жұмыстарыңыз. Мақсат болды ма, қойдыңыз ба, істедіңіз. Жұмысыңыз ұнамады ма, жалақы алушыдан жалақы берушіге айналыңыздар.